Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен арайлым. Бүгін мен сіздерге тауық етімен жасалынатын наггетсалардың рецептісін ұсынамын. Яғни, тауықтың төс етінен жасайтын боламыз. Духовкада піседі, өте дәмді болып жасалады, және не бары 20-25 минутта пісіп шығады. Ең алдымен бізге тауық еті қажет болады бұл рецепті жасау үшін. Ең алдымен жуылған тауықтың төс етін тазалап алатын боламыз. Екіге бөлеміз, яғни бізге тауықтың төс етінің тек бір жарты бөлігі ғана қажет болады. Ортасындағы сүйекті алып тастайтын боламыз, ол бізге қажет емес. Осылай видеода көрсетілгенде тазалап аламыз. Және дәл осылай үлкен көлемде кесіп шығатын боламыз, видеода көрсетілгенде. Жеке өзіме бұл рецепт өте қатты ұнады. Дәл осы рецепт сіздерге де ұнайтына сенімдімін. Достар, егер видео ұнап жатса, міндетті түрде өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Негізі тауықтың төс етімен кез келген әр түрлі дәмді рецептерді жасауға болады. Бұлар бізде өте тез піседі, және кез келген дүкеннен табылады. Алдағы уақытта мен осы тауық етімен тағы да бір рецепт түсіретін боламын. Ол рецепт таңғы асқа арналған, өте дәмді болып шығады. Сол рецепті үзбей көру үшін сіздер менің каналымдағы подписация деген нүктені басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Енді кесілген тауық еттерін таза ыдысқа салып, маринаттайтын боламыз. Маринаттау үшін бізге керек ингредиент ол әрине сұйық май, шамамен 2 немесе 3 ас қасық сұйық май қосамыз. Тауық еті жұп-жұмсақ болып шығу үшін біз крахмал қосамыз. Кез келген крахмал бола береді. Осында кептірілген сарымсақ қосатын боламыз, яғни чеснок. Чесноктан шамамен 1 ас қасық немесе 2 ас қасық қосаңыздар болады. Ашты бұрыштың үгітілген түрін қосатын боламыз. Паприка қосамыз. Наггетсалардың өте ашты болғанын қаласаңыз, паприканы көбірек қосуыңызға болады. Жақсылап араластырамыз. Дәміне қарай тұз қосамыз. Енді жақсылап араластырып, біздің осы тауық еттерін тоңазытқышқа шамамен 15 немесе 20 минутқа қалдырамыз. Бетін пищевая пленкамен жауып қоямыз. Міндетті түрде 15-20 минутта біздің тауық еттеріміз демалу қажет. Енді кляр жасайтын боламыз, ол үшін бізге 2 жұмыртқа қажет болады. 2 жұмыртқаны жарып, дәл осы таза ыдысқа салатын боламыз. Кішкене мөлшерде ғана тұз қосатын боламыз. Паприка қосамыз. Аз ғана мөлшерде су қосып, жақсылап араластыратын боламыз. Енді ұн қосатын боламыз. Үлкен қасықпен шамамен 4 ас қасықтай қоссаңыздар болады, ал кіші қасықпен болса 7 қасық қоссаңыздар болады. Жақсылап араластырамыз, егер қою болып кеткен жағдайда үстіне кішкене мөлшерде су қосуға болады. Міне бізде кляріміз дайын болды.
Менде азғандай мөлшерде паприка қостым, тағы да қосымша өткені бірінші қосқанда аз қос қойыппын. Бізге енді чипсы қажет болады. Чипсы бізде паприкадан жасалған түрін алдым. Біздің тауық еттеріміз қытырлақ, дәмді болып шығу үшін чипсидің де үлесі өте зор. Біз осы блендерға салып, чипсиді майдалайтын боламыз. Бөлек осындай шұңғыл ұдысқа салып аламыз. Міне бізде барлығы дайын болды, енді тауық етін тоңазқыштан шығарып қоямыз. Оған біздің дайындаған сұйықтығымызды үстіне құямыз. Жақсылап араластырамыз. Дәл осы видеода көрсетілгенде енді тауық етін біз чипсыға малтып аламыз. Енді тауық еттерін пергамент бумагасының үстіне қойып шығамыз. Чипсыға осылай араластырсақ болады, дәл осы видеода көрсетілгенде. Достар, бұрын сонда дәл осындай рецептпен сіздер жасап бедіңіздер. Егер жасаған болсаңыздар, міндетті түрде комментарияға өз ойларыңызды қалдыра кетіңіздер. Мен бұнымен 3-ші немесе 4-ші жасап жатырмын. Маған өте қатты ұнады, және отбасыма да өте қатты ұнады. Кетчуппен қасына қосып берсеңіздер, барлық адамдарға ұнайды. Дәл осы рецептпен сіздерге қайталап жасап көруге кеңес беремін. Егер сіздерде чипсы болмаса, біз бұны панировочный сухарикиға малтып алуымызға болады. Яғни, сонда бұл бізде попыр рецепт болып шығады. Дәл осы видеода көрсетілгендей. Міне біздің тауық еттеріміз енді пісуге дайын. Ол үшін қызып тұрған пешке 180 градусқа шамамен 25-30 минутқа пісіретін боламыз. Біздің тауық еттеріміз дайын болды. Өте аз ғана уақытта осындай дәмді, қытырлақ, керемет тауық етін жасауға болады. Дәл осы рецептпен достар ортасын ашқан кезде дәл осы видеода көрсетілгендей, сіздерге жасауға кеңес беремін. Өте дәмді, керемет рецепт. Егер сіздерге рецепт ұнаса, міндетті түрде комментарий қалдырып, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Каналыма жазылғаннан кейін все деген нүктені таңдасаңыздар, алдағы уақытта бұдан да көп рецептерді сіздер бірінші болып көретін боласыздар.